Құрметті студенттер, саламатсыздар ма? Бүгінгі біздің қарастыратын тақырыбымыз басқару инструкциялары, шартты және таңдау операторы. Python программалау тілінде өзінің басқару инструкциялары бар. Сол басқару инструкцияларының бірі шартты және таңдау операторлары. Қарастыратын сұрақтарымыз if else оператордың жалпы формасы және қолданылуы. If, elif операторы жалпы формасы және қолданылу сөмен қатар бекіту мысалдары. Кез келген программалау түріндегі басқару инструкцияларының бірі шартты оператор. Шартты оператордың жалпы бұл алгоритмнің тармақтау құрылымына жатады. Яғни, өзі атауы айтып тұрғандай, операторлардың орындалуы тізбегі мына шарттың орындалуына байланысты. Егер шарт ақиқат болса, бірінші оператор орындалады, әйтпесе, екінші оператор орындалады. Енді Python программалау тіліндегі жазылымына тоқталатын болсақ, қолданатын қызмет сөздер if, else. If операторынан кейін шарт жазылады. Қос нүкте қойылады, одан кейін оператор, else-дан кейін қос нүкте екінші оператор. Міне, жазылу синтаксисіне мұқият қарасамыз, if және else операторлары бір деңгейде жазылу керек. If-қа тиісті оператор минимум 4 шегініспен жазылады, және else операторы мына тиісті оператор 4 шегініспен жазылады. Мысал қарастыратын болсақ, егер x мәні нөлден үлкен болатын болса, егер мына бірінші өрнекпен есептеледі, әйтпесе, егер екінші өрнекпен есептеледі. Енді мынадай мысал қарастыра. A, B, C бүтін сандары берілген, үш санның ең үлкенін анықтайтын программа құрамыз. Мына жерде шартты оператордың бізде жаңа алдыңғы жазылу формасындағы бұл шартты операторының толық түрі, шартты операторының қысқа түрі қолданған кезде if және шарт оператор болып табылады, және шартты операторымыз бір шарт операторының ішінде істестірілген екінші шарт операторы қолданылуы мүмкін. Осыны біз бірден мысалмен қарастырамыз. Үш сан берілсе осының ең үлкенін анықтайтын болса, мына жерде біздің қарастырып отырған алға кез келген алгоритмді құрады, біз не берілгенін, не табу керек екенін анықтасақ, берілгені 3 бүтін сан, ал табу керегіміз осы 3 санның ең үлкен мәні. Бастапқы берілген 3 санды енгіземіз. Енді біздің жаңа шартты оператордың жазылуына тоқталатын болсақ, егер екі шартты қатар орындалатын болсақ, екі шарттың қатар орындалуы міндет болатын болса, онда біз n қызмет сөзін қолданамыз. Яғни a үлкен b-дан, a үлкен c-дан болса, онда бізде үлкені a болып табылады. Әйтпесе, яғни бұл қарсы шарт. Қарсы шарт бұл яғни a кіші b-дан, b a кіші c-дан болса, онда біз a-ны тексермейміз, мына шартты тексереміз. B мен C-ны тексереміз. Егер B, C-дан үлкен болса, үлкені B болып табылады, әйтпесе C-дан. Енді жазылу ережесіне мұқият қарасақ, бастапқы if-тік if және else, осы else-дан кейін бізде іштестірілген қайтадан if қолданып тұр. Мына іштестірілген if операторы else-ға тиісті болғандықтан 4 шегініспен жазылады. Яғни бір оператордың екінші операторлыға тиістілігі өзінен кейін жазылғанда 4 шегініспен кейін жазылады екен. Есімізде сақтайтын if пен else бір деңгейде сақталады. Енді екінші мысалда a, b, c нақты сандар берілген. Осы 3 санның мына 1.6 3.8 интервалына жататын жатпайтын тексерейік. Берілген 3
нақты сан, ал нәтижесі қай сан осы интервалда жатады, соны анықтауымыз керек. Бұл жерде бастапқы берілген мәліметтерді міндетті түрде енгіземіз. Бұдан кейін осы мына интервалды тексереміз. Бұл жерде бұл мысалдағы өзің көңіл аударатын нәрсе затымыз мына теңсіздікті сол математикалық жазылымдағыдай интервалды мына теңсіздік түрінде жазылуға, Python тілінде жазуға болатыны. Яғни бірінші if-те бізде біз асаны тексереміз, мына интервалда жата ма деп, интервалды теңсіздік түрінде анықтап отырмыз. Одан кейін b санын, одан кейін c санын тексереміз. Мына if операторына тиісті, егер шарт ақиқат болған кезде қолданылып операторына print баспаға беру. Яғни if-қа тиісті оператор төрт шегініспен жазылып отыр. Мұнда да шегініспен жазылып отыр. И үшінші санымызда шегініспен жазылып отыр. Бұл жердегі қорытынды шартты оператордағы біздің шартты өрнегіміздің теңсіздік түрінде жазылуы. Келесі орындалатын оператор бұл таңдау операторы. Таңдау операторы бізде тармақталу жағдайы 2 немесе 3-тен көп болған кезде біз таңдау операторын қолданамыз. Таңдау операторының, яғни n жағдайының бірі орындалады. Егер шарт ақиқат, бірінші жағдай ақиқат болса, бірінші оператор орындалады. Әйтпесе, келесі n жағдайдың бірі орындалады. Егер де бұл n жағдайдың бірі де орындалмайтын болса, онда мына else бөліміндегі оператор орындалады. Else бөліміндегі оператор орындалады. Мысалы, пернетақтадан енгізілген ай нөміріне сәйкес жыл мезгілін шығару программасын құратын болсақ, яғни берілгені айдың реттік нөмірі шығаратынбыз, соған сәйкес жыл мезгілі. Жыл мезгілі бізге 4 жыл мезгілі бар. Күз, қыс, көктем, жаз. Және соған сәйкес бізде ай нөмірлері анықталады. Егер айдың нөмірі 1-ге, 2-ге немесе 12-ге тең болатын болса, онда біз бұл мезгіл қысқа жатады. Егер мына 3 пен 5-тің аралығында жататын болса, бұл біздің мезгіл бізде көктем болып табылады. 6 мен 8-тің аралығында болса, жататын болса, онда бұл мезгіл жаз, 9 мен 11-тің аралығында болса. Егер бұл шарттардың бірі де орындалмайтын болса, клавиатурдан мысалы мен 10-шы санын енгізетін болсам, бұнда қате, бізде бір жылда 12 ай бар, соған сәйкес реттік нөмірін енгізу қажеттілігі туралы хабар шығады. Енді біз осы олардың орындалуын қарастыратын болсақ, бірінші мысалымыз, берілгені 3 бүтін сан, A, B, C, 3 бүтін санды біз енгіземіз. Клавиатурдың енгізу операторы бізде input болып табылып, бүтін болғандықтан int деп бүтінін көрсетеміз. Егер мына A үлкен B-дан және A үлкен шартымыз ақиқат болатын болса, онда үлкені A болып табылады. Әйтпесе, бұнымен C-ны салыстырамыз, соған сәйкес B немесе C. Көңіл аударатын затымыз бұнда бір if-тің ішінде екінші if операторы қолданылып отыр. Else-ға тиісті if өзіне сәйкес сегізшпен жазылады. Мынаны біз орындауға жіберетін болса. Кез келген үш санды орындап жіберсе, сәйкес мен үлкені 78 болып программаның орындалғанын көріп отырмыз. Яғни 45, 78, 9 сандарын енгізіп едік, үлкені 78 болып табылады. Екінші есеп де бізде түсіндіріп өттім, берілген үш нақты санның қайсысы берілген интервалда жататынын анықтауымыз керек. Бұл жерде біздің көңіл аударатынымыз мына интервалды тексерудің теңсіздік түрінде жазылуы. Орындауға жіберейік. Мысалы, біріншісіміз 4.10-5 болсын.
4 bütün ondan 6 deyik. İkincisinin 2 bütün ondan 4 deyik. Üçüncüsünün 7 bütün ondan 1 deyik. Osı belgen sanın. Belgen intervalda 2 bütün ondan 1 bütün ondan 6 5 bütün ondan intervalında çıkana 1 sanğana жатады екен. Үшіншісі, бізде берілген ай нөміріне, жылдағы 12 айдың нөміріне сәйкес жыл мезгілін анықтау. Бұл жерде біз шарт операторды қолданып отырмыз. Яғни, ен жағдайдың бірі орындалады. Ен жағдай бізде элиф қызметші сөздерімен анықталады. Егер бұл жағдайға ән жағдайдың бірі де орындалмайтын болса, онда else бөліміндегі оператор орындалады. Программаны орындауға жіберетін болса, мысалы, ай нөмірі мен 7 деп енгізетін болса, бұл мезгілі жазға жатады екен. Сонымен бүгінгі біз дәрісімізді қорытындылайтын болсақ, бүгінгі біздің өткен тақырыбымыз басқару инструкциялары шартты және таңдау операторлары. Яғни шартты оператордың жалпы жазылу формасы және күрделі шартты оператордың жазылу формасы және таңдау операторының жазылу формасы мен бекіту мысалдарын қарастырдық. Дәрісі аяқталды. Назарларыңызға рахмет.